саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номері 11-ші дәріс тақырыбы. Калий хлор натрий материалының 80 мен 300 Кельвин температура аралығындағы экситон дәріздес люминесценциясы. Сабағымыздың бүгінгі жоспарына тоқталайық. Бірінші қарастыратын сұрағымыз экситондардың оптикалық түзу спектрлері. Қарастыратын екінші сұрағымыз калий хлор және калий хлор натрий кристалдарындағы сәулелену аннигиляциясы. Қарастыратын үшінші сұрағымыз калий хлор натрий кристалының рентгенді люминесценциясы. Калий хлор кристалында барлық экситондар өздігінен қармалған күйде болады. Өйткені 80 кельвин температурада еркін жүру жолы тек екі аны құрайды. Сонымен қатар, олардың люминесценциясы толығымен жойылады. Басқаша айтқанда, 90 кельвин температурадағы калий хлор кристалындағы экситон люминесценциясы туралы айтудың қажеті жоқ. Бұл жерде калий хлор торына енгізілген жеңіл катиондар экситон тәрізді люминесценцияны ынталандыра алады ма деген қызығушылық туындайды. Калий хлор кристалдары үшін еркін экситондардың өздігінен қармалуына дейін еркін жүру жолы шағын болады. Және нәтижесінде олардың тордағы лездік өздігінен қармалуы жүреді. Содан кейін бастапқы радиациялық ақаулар және сәулелену релаксациясы пайда болады. Сонымен қатар, калий хлор кристалында максимумы 2-3 электрон вольт болатын, люминесценциямен бірге жүретін, өздігінен қармалған экситонның сәулелену релаксациясы 4,2 мен 50 кельвин диапазонында толығымен өшеді. Бұл дегеніміз температураның жоғарылауы негізінен өздігінен қармалған экситондардың радиациялық ақауларға ыдырауына әкеледі. Таза калий хлор кристалы үшін 3 электрон вольт кезінде сәулеленудің белгілі сипаттамалар деректері туннельдік зарядтың F жұлдызшамен ашық ақауларымен және 2,16 электрон вольтпен байланысты. Олар анионды вакансия өрісінде өздігінен қармалған экситонның альфа люминесценция деп аталатын люминесценцияға жауап береді. Бұл бұрын спектрдің вакуумды ультра күлгін аймағында фото қозу кезінде 4,2 мен 80 кельвин температура диапазонындағы калий хлор натрий кристалы үшін натрий экситондардың өрісінде оптикалық түзілуі және натрийдің айналасында қармалған екі коллоидты экситон түрінде олардың сәулелену релаксациясы орнатылған. Төмендегі суретте экситондардың оптикалық түзілу спектрлері және олардың калий хлор және калий хлор натрий, яғни суретте бірінші, екінші қисық калий хлор үшін және де калий хлор натрий үшін үшінші, төртінші қисықтар қазір келесі слайдта көрсетілетін суретімізде кристалдарындағы сәулелену аннигиляциясы көрсетілген. Калий хлор кристалында максимумы 2,13 электрон вольтте болатын люминесценция негізінен қоздыру спектрінің ұзын толқын бөлігінде тиімді түрде оптикалық қоздырылады. Оның максимумы 7,177 электрон вольтке тең. Калий хлор натрий кристалында максимумы 2,18 электрон вольтте болатын люминесценция, бұл жерде ол төртінші қисық, қазір алдағы слайдта қараймыз. Негізінен қоздыру спектрінің ұзын толқындық бөлігінде оптикалық қоздырылады.
оның максимумы 7,59 электрон вольтке тең. Бұл жерде үшінші қисық болып табылады. Осы эксперименттік мәліметтерден калий хлор натрий кристалында натрий өрісінде экситондар пайда болады. Олар люминесценция түрінде максимумы 2,18 электрон вольт кезінде сәуленіп аннигиляцияланады. Рентген сәулесінің әсерінен калий хлор натрий кристалының люминесценциясын зерттеу процесінде максимумы 2,18 электрон вольт кезіндегі тіркелген люминесценция натрий өрісінде түзілген экситондардың сәулелі релаксациясына сәйкес келеді. Бұдан әрі калий хлор кристалы үшін жеңіл гомолог катиондармен тор симметриясының төмендеуі кезінде натрий қандай болып табылатыны және төмен температуралы деформация мен люминесценция табиғаты басқаша болуы мүмкін деп күтілуде. Сонымен қатар фотоқозудан айырмашылығы біз иондаушы сәуле ретінде кристалдың тереңдігіне еніп, еркін экситондарды емес негізінен электрон кемтік жұптарын құратын рентгенді қозудың қатты квантын қолдады. Экситондардың релаксациясымен байланысты құбылыстарды толығымен елемеу үшін эксперименттер 80 мен 300 кельвин температура диапазонында арнайы жүргізілді. Сол кезде еркін экситондар өзігінен қармалған күйге өтті және олардың сәулелену релаксациясы толығымен өшірілді. Бұл тәсіл электронды кемтік жұптарын жинақтау арқылы экситон тәрізді күйді қалыптастыру арнасын таза түрде зерттеуге мүмкіндік береді. Мына суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл жерде 80 кельвин кезінде калий хлор және калий хлор натрий кристалдарының қозу бірінші және үшінші қисық және сәулелену екінші және төртінші қисық спектрлер сәулелену спектрлері көрсетілген. Суретте 80 кельвин кезінде калий хлор натрий кристалының рентген сәулелерімен бұл жерде рентгеніміз РУП 121 және де 122 киловольт 3 миллиампер режимінде жұмыс жасайтын рентген сәулелерімен қондырған кезінде люминесценциясы көрсетілген. Мұнда 3 электрон вольт және 2,10 электрон вольт максимумдарымен сәулелену өте әлсіз көрінеді. Калий хлор кристалында максимумы 3,105 электрон вольт болатын люминесценция H центрмен алдын ала құрылған F центр радиациясының оптикалық қозуы кезінде рекомбинациялық люминесценциямен түсіндірілді. Белгілі болғандай, максимумы 2,13 электрон вольт кезіндегі люминесценция бұл тордың ақаусыз аймақтарындағы өзігінен қармалған экситон сәулелік релаксациясы. Осылайша, калий хлор натрий кристалының 90 кельвин кезіндегі спектрлік құрамы іс жүзінде калий хлор кристалынан ерекшеленбейді. Яғни торда натрийдің болуына байланысты люминесценция тіркелмеген. Бір жағынан бұл табиғи нәрсе. Өйткені біріншіден люминесценцияға жауапты экситондар өздігінен қармалған күйде болады. Екіншіден 90 кельвин температурасындағы калий хлор матрицасындағы өздігінен қармалған экситон люминесценциясы өшеді. Алайда 80 кельвин мен 300 кельвин аралығында температураның жоғарылауымен өздігінен қармалған экситонның жарқылы болмаған кезде калий хлор натрий кристалында натрий өрісінде экситон тәрізді түзілудің люминесценциясы ретінде 2,18 электрон вольт кезіндегі люминесценция интенсивтілігінің күшеюі тіркелді.
Айта кету керек, калий хлор натрий кристалында максимумы 2,8 электрон вольтке тең люминесценцияны біз 7,159 электрон вольт энергиялары бар фотондармен оптикалық қоздыру кезінде тіркедік. Демек, 80 мен 300 кельвин температура аралығында 2,8 электрон вольт сәулелену интенсивтілігі қалай шамамен 30 есе артады деген сұрақ туындайды. Бұл құбылысты тек өздігінен қармалған еркін экситондар арқылы түсіндіру қиын. Себебі, себептеріне тоқталып өтейік, бұл жерде біріншіден бұл түсіндіру өздігінен қармалғанға дейінгі еркін экситон диапазоны жеткілікті ұзақ жол жүрісі бар сілтілік алоидтік кристалдар үшін жарамды. Мысалға, калийот үшін 80 кельвин, кельвинде, яғни 350 аға тең. Ади отырғанымыз бұл торт тұрақтысы. 80 кельвин температурада калий хлор кристалы үшін экситонның еркін жүру жолының ұзындығы 2 аға тең. Демек, 80 кельвин температурада калий хлор кристалында барлық еркін экситондар өздігінен қармалған күйге өтеді. Екіншіден, сілтілі коллоидты кристалдарда рентгендік квант 90%-қа дейін бір коллоидты экситондар түзілуге сәйкес келетін спектрдің вакуумды ультракүлгін аймағында селективті фотопозу жағдайындағыдай еркін экситондар емес электронды кемтік жұптары пайда болады. На суреттерге назар аударып қарайық. Бұл слайдтағы бірінші сурет әртүрлі температурадағы калий хлор натрий кристалының рентгенді люминесценция спектрі. Барлығы 6 спектр көрініп тұр. Соның ең біріншісі 80 келген кезінде 110, екінші қисығымыз, үшіншісі 150, төртіншісі 190, бесіншісі 220 және алтыншысы 300 келген кезінде. Ал енді екінші суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл калий хлор натрий кристалында максимум 2,8 электрон вольт рентгендік люминесценция жолағының интенсивтілігінің температураға тәуелділігі көрсетілген. 2,8 электрон вольт кезінде люминесценция интенсивтілігінің өсуінің сызықтық аумағы бойынша 140 кельвиннен 240 кельвин температура аралығында белсендіру энергиясы бағаланды. Бұл калий хлор кристалындағы ВК центрлерінің секірмелі дифузиясы энергиясынан бір ретке аз. Энергияның бұл мәні натрий қоспасымен релаксацияланбаған ыстық кемтіктің алынуына байланысты. Натрий өрісінде рентгендік сәулелену процесінде өздігінен қармалған кемтік пайда болады деп болжанады. Бұған түсініктеме беру үшін калий хлор матрицасындағы еркін экситон мен релаксацияланбаған кемтіктің еркін жүруіне салыстырмалы талдау жасау маңызды фактор болып табылады. 80 кельвин кезінде өздігінен қармалғанға дейінгі релаксацияланбаған кемтіктің еркін жүру жолының ұзындығы 60 пен 90 аға дейін жетеді. Яғни калий хлор кристалындағы экситонның жүру жолының ұзындығынан едәуір асып түседі. Сонымен қатар, температураның жоғарылауы мен эксетондардың еркін жүру жолының ұзындығы қысқарады, ал релаксацияланбаған кемтік артады. Калий хлор натрийда қоспа концентрациясы 2 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі болғанда, тордағы натрий иондарының арасындағы орташа қашықтық шамамен 40 аны құрайды. Калий хлор натрий кристалында тек релаксацияланбаған кемтіктер ВКА натрий өрісінде өздігінен қармалған кемтік пайда болған кезде
натрий қоспасына ие болады. Бұл болжам электронды бояу центрлерінің жұтылу жолақтарында оптикалық ынталандыру кезінде калий хлор натрий кристалындағы люминесценция 2,8 электрон вольт кристалында тіркелумен расталады. Мысалы, F-центрлер. На слайдтағы суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл 2 сағат ішінде 80 кельвин температурасында рентген сәулелерімен сәуленгеннен кейінгі және F-центрлердің жұтылу спектрлерінің максимумда оптикалық ынталандыру калий хлор натрий және калий хлор кристалының жарқ ету спектрлері. F және F-штрих бояу центрлеріне сәйкес келетін спектр аймағында оптикалық стимуляциялау кезінде люминесценцияны тіркеу спектрі, яғни жарқ ету деп аталатын люминесцентті әдіс алғаш рет тарту мектебінің физиктерімен жасалған. Люминесценция спектрлерін тіркеудің аппаратуралық мүмкіндігі фотоқозу және сәулелену спектрлерін тіркеуге ұқсас. Алайда, сәулелену көзі қоздыру жолы ретінде қолданылады. Оның спектрлік диапазоны рентген сәулесінің әсерінен пайда болған F-штрих центрлерінің спектрлік диапазонына сәйкес келеді. Сонымен суретте 80 келген кезінде калий хлор натрий ол бірінші қисық және калий хлор ол екінші қисық изодозалық режимде рентген сәулелерімен алдын ала сәуленген. 80 кельвин жолақтағы жарық кезінде жарқ ету спектріне сәйкес келетін спектрлік диапазондағы оптикалық ынталандыру кезіндегі сәулелену спектрі келтірілген. Жарқ ету спектрлерін тіркеу кезіндегі люминесценцияның табиғаты туннельдеу жұптарының рекомбинациялық люминесценциясына жататын қармалған кемтік центрлері, оптикалық температуралы электрондық центрлердің туннельді қайта зарядтау болып табылады. Оптикалық ынталандыру кезіндегі жарқ ету спектрлері келесі ретпен тіркелді. Калий хлор және калий хлор натрий кристалдары 2 сағат бойы изодоз режимінде 80 кельвин температурада рентген сәулесімен сәулелендірілді. Яғни бұл жағдайда F-центрлер концентрациясы жеткілікті жинақталады деп болжанады. Содан кейін сәулелену тоқталады және осы температурада калий хлор кристалының F-штрих центрлер 1,8 электрон вольт спектрлік аймақта жұтылу максимумына сәйкес келетін фотостимуляция жүзеге асырылды. Фотостимуляция қыздыру шамы мен спектрді тіркеу аймағында монохроматордың дифракциялық торының екінші және үшінші реттерін өткізбейтін оптикалық сүзгілер бар MDR12.1 монохроматорының көмегімен жүзеге асырылды. Осылайша, алдын ала автоматты түрде жарқ ету спектрлерінің спектрлік аймағын кез келген радиациялық спектрден оптикалық ынталандырудың спектрлік аймағына сканерлеу жүргізілді. Суретте 80 келген кезінде калий хлор натрий бірінші қисық және калий хлор екінші қисық изодозалық режимде рентген сәулелерімен алдын ала сәуленген 80 келген жолақтағы жарық кезінде жарқ ету спектріне сәйкес келетін спектрлік диапазондағы оптикалық ынталандыру кезіндегі сәулелену спектрі келтірілген. 1,8 электрон вольт спектрлік аймақта оптикалық ынталандыру F-штрих центрінің бұзылуына әкеледі. Нәтижесінде еркін электрондар F-штрих центрлерінен қозғалмайтын VKA натрий центрімен оңай қосыла алады. Сонымен қатар, олар 2,8 электрон вольтқа тән сипаттағы сәуленумен көрінеді. Калий хлор кристалында
Бірде эксперимент жағдайында ұсақ сәулелену тіркелмеген. Электронды кемтік рекомбинация кезінде люминесценция спектрлерін тіркеу, натрий өрісіндегі өздігінен қармалған экситонның люминесценциясымен ұқсас. Бұл ВКА натрий центрлердің жоғары концентрациясының қалыптасуын дәлелдейді. 80 кельвин мен 300 кельвин температура аралығында калий хлор натрий кристалындағы люминесценцияның күшеюі электрон мен натрий өрісіндегі өздігінен қармалған кемтік жиынтығымен түсіндіріледі. Оның сәулелену релаксациясы максимум 2,8 электрон вольт кезіндегі экситон тәрізді люминесценциямен аяқталады. Калий хлор натрий кристалындағы релаксацияланбаған кемтіктердің қозғалғыштығына байланысты электронды кемтік жұптарының жиынтығы арқылы жеңіл катион өрісінде экситон тәрізді люминесценцияның келесі заңдылықтарын анықтауға мүмкіндік береді. Калий хлор натрий кристалында тордың негізгі катионына қарағанда калий хлор матрицасына жеңіл катионды енгізу арқылы максимумы 2,8 электрон вольт болатын экситон тәрізді люминесценция интенсивтілігін күшейту әдісі көрсетілген. Сілтілі коллоидты материалдар матрицасына енгізілген жеңіл катионды қоспалар люминесценциясының табиғатын айтарлықтай өзгертеді және олардың интенсивтілігін арттырады. Әсіресе бөлме температурасында бұл люминесценцияның үлкен кванттық шығымы бар сентиляциялық материалдарды әзірлеу үшін маңызды. Бүгінгі сабағымыз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз калий хлор кристалдары үшін еркін экситондардың өздігінен қармалуына дейін еркін жүру жолы қандай? Екіншіден, альфа люминесценция дегеніміз қандай люминесценция? Үшіншіден, калий хлор натрий кристалында натрий өрісінде не пайда болады? Төртінші сұрағымыз, калий хлор натрий кристалында өздігінен қармалған кемтік қай кезде пайда болады? Және де бесінші, оптикалық ынталандыру кезіндегі жарқ ету спектрлері қандай ретпен тіркеледі? Мына жерде дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер тізімі көрсетілген. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.